Алматыда қылмыстың алдын алу үшін 16 мың сергек камера орнатылмақ. Бұл туралы қалалық қоғамдық кеңестің отырысында сөз алған ішкі істер басқармасының басшысы Серік Күдебаев айтты. Оның сөзінше, сергек камераларды жол бойына орнатқаннан кейін жол көлік апатының көрсеткіштері төмендеген. Енді осы тәжірибе жаяу жүргіншілер жолымен көпшілік орындарда қолданылмақ. Қазір мегаполистегі қоғамдық орындардағы камералар ескірген. Ал ірі мегаполистің шет жағындағы кейбір көшелердің бойында камера мүлдем орнатылмаған. Осы себепті барлық көшелерге қырағы камералар орнатылып, ескергендері жаңаланбақ. Талдау жобасы бойынша қала әкімдігінен әрбір ауданға 2000 сергек камера орнатуға қаржы бөлінді. Бұл мегаполисте қоғамдық орындар мен көше бойларына 16000 бейнебақылау камерасы орнатылады деген сөз. Сол арқылы қоғамдық орындардағы қылмысты төмендету мақсаты қойылып отыр. Егер бұл жоба жүзеге асса, шаһардағы барлық тұрғын үйлердің аулаларындағы камераларды да талдау жобасына қосамыз. Бұл тәртіп сақшыларына жедел әрекет етуге көмектеседі.